Быйыл қазақ әдебиетінің өсіп дамуына үлес қосқан ақын әрі жазушы, қазақтың бір туар перзенті Сәкен Сейфуллиннің туғанына 130 жыл. Осы датаға орай Атамұра мәдениет орталығы нөмірі 12-ші мектеп қабырғасында оқушылар үшін өлеңнен өрнек көрген атты әдеби сазды танымдық шарасын ұйымдастырды. Қала мектептерінде Атамұра мәдениет орталығы осынау бар дәріс беріп, сол балалармен сұхбаттасып, Сәкен жайлы толық мағлұмат беріп, мінекей осында іс-шараны атқарып жатырмыз. Бүгінгі күнде қаламыздың нөмірі 12-ші мектебінде осы бастау алдық. Енді ғылыми мектепке бүгін сосын қаламызда КТЛ-ға одан кейін ертең бүгін ертең екі күн осындай шараларменен біз мектепте даралап, Сәкен Сейфуллиннің өмірбаянымен шығармашылығын дәріптейтін боламыз. Еліміздің тәуелсіздігі мен егемендігі үшін күрескен, артына өшпес мұра қалдырған алаштың ардақтысы Сәкен Сейфуллиннің өмірі жас ұрпаққа үлгі. Ұлтжанды ұрпақты тәрбиелеу мақсатында ұйымдастырылған шарада біздің жақта Көкшетау тау ішінде әндерімен қоса Асқақ кек поэмасынан үзінді орындалды. Бүгін бізде Сәкен Сейфуллиннің 130 жылдығына арналған кеш өткен болатын. Осындай кештер біздің мектепте негізі жиі өтеді. Бұл іс-шараның мақсаты ақын шығармаларының өміршеңдігін көпшілікке таныту, Сәкен Сейфуллин жайлы оқушыларға мол мағлұмат беру.